Биылдан бастап арендалық баспана саны көбейет. Ол жайлы бүгін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі мәлімдеді. Жеңіс Қасымбек нұрлы жер бағдарламасы аясындағы көп балалы отбасыларға берілетін жалдамалы баспана санын арттыруды ұсынды. Айтуынша, Қазақстанда 28 мың көп балалы жанұя жергілікті органдарда арендалық үй кезегінде тұр. Жалдау құны баспананың әр шаршы метріне 100 теңге. Яғни екі бөлмелі пәтердің орташа жалдау сомасы 8-10 мың теңге. Бұл өте ыңғайлы баға. Енді арендалық үйлер салуға бұрынғыдай 25 миллиард емес 35 миллиард теңге бөлініп, 4 мың пәтер салу жоспарланып отыр. Оның 700-і көп балалы отбасыларға, қалғаны мүгедек жандар, жетім балалар мен Ауған соғысының ардагерлеріне беріледі. Біз қосымша тек қана осындай семьяларға қосымша пәтер салу үшін қазір қаражатты іздеп отырмыз. Осындай жылына 700 пәтер салынатын болса, оны 2 есе, 3 есе көбейту керек қазір. Осындай ұсыныстар біздің жақтан болады, біздің министрліктен. Екінші мәселе нұрлы жер бағдарламасына арнайы бір разделмен тек қана осындай семьяларға көмек беру үшін осындай раздел жасау бойынша бізде өкіметте қазір осындай жұмыстар басталды.